жаулата алмай бойдағы бар ұшқынды, жүрген кезім армандап алыстырды. Бірде мені төлеген ай бергеніп, тарлан ақын тайырмен таныстырды. Күйін шертіп өзінің сан-саналық бұлақ жатты, көктемді аңсап ағып. Күн жексенбі сондықтан үшеумізде тауға барып қайтуды жөн санадық. Кез болатын кең жайған күз қанатын, аспан жиып бозарып сызданатын, Алатауға өрлеген ақ қайыңға қарап тұрып сыр тартты бізден ақын. Жан еді өзі секілді дарақайың, дарағайың болғанмен қарапайым. Кәні төлеш деп күлді жырыңды оқы, кәні сенде тартынба балақайым. Күлі қарап төбеден айға баққыз, көп сырластық, көп жырды қайталап біз. Жаңа жарқын ойларға ат шалдырып, күн кешкіріп қалғанын байқамаппыз. Бас игізіп оң солға теректеп соғып өтті де жел өкпектеп, қара сақал қара бұлт қасын керіп, қара нөсер құйдай бір шелектеп кеп. Бұл құрсықтан құтылу күшау бізге, салу қиын әрине тұсау күзге. Әр шыршадан пан іздеп жүгіргенмен сеп болмады, су болдық үшеумізде. Биік ұстап үйренген асқақ атын, асқар еді-ау жанында жас болатын. Суық өтіп кетті ме сәлден кейін, боп-боз болып жөтеле бастады ақын. Көңілдің желігін оқталайды, сонан доны жұртта көп мақтамайды. Жол бойында телміріп ұзақ тұрдық, қас қылғандай бір такси тоқтамайды. Сенім барда үмітте сарқылмаған, төмен жүрдік тар жолмен толқындаған. Алдандача көрінді дәл алдында, судай жаңа Волга тұр жарқылдаған. Кім біледі көнерін құбаларын, батылдандым сенімнен құламадым. Дарбазасын қағып ем үн болмады, солсын бар әйнектен сығаладым. Кездей соқтық сырлардың азба себі, міне мұндай ғажапта кездеседі. Төрде отырған нәңғарын сары кісі, менің жақын досымның жездеседі. Әрі туыс ағаммен етенеді, бір қолқамды қалайды ол көтереді. Соңғы жылдар мерейі қанаттанып, басқарушы еді үлкен бір мекемені. Сақта тәңір үмітті суалғаннан, айым мұндай сәтіммен туар малдан. Еркін ашық қақпаны өзімсінеп, кіріп бардым үшкүйге қуанғаннан. Сәлем бердім, сәлемі ұнамады, күңгірт тартты көңілімнің гүл алаңы. Ұзақ үнсіз отырдық бұрынғыдай, анамның да саулығын сұрамады. Мінез көрдім бойынан алғаш бөтендікпен, оғаштық жалғас бекен. Ағай дедім жаңбырда қалып қойдық, мәшинеңіз жеткізіп салмас бекен. Жаяу жүрдік біз сендей жасымызда, деп жымиып көрсетті тосын ызғар. Ағай дедім тағы да қайталаймын, бір ардақты ақын бар қасымызда. Жоқтан барды қайтесің, кеңес құрап келмепсің егес сұрап. Алматыда ақын көп барлығына, көлік беру міндетім емес шырақ.
талабымды алғандай шоққа тығып алдан жабық мейірімсіз қақпашылық тұрып қалдым көзіммен жер шұқылап тасып барған көңілім саппас сілеп жайсаң жырдың дәмін тек айыратын жасықтардың қанатын қайыратын жиындар мен тойлардың мінбесінде көрінбейді бұл күнде тайыр ақын не болды екен тағдырдың көз өткен бе шіркін өмір қатал ғой өжеттерге қайда сол бір достыққа ғашық адам жырын неге бермей жүр газеттерде сыйламасын бақ дәулет түрмейлі сонда да адам үміттен жерінбейді арасында жүлдегер ақындардың менің Төлеш ағамда көрінбейді бір арман жетектеді қырға шықты бұл күнде етектегі көп болды ғой өмірдің өр толқыны ол екеуін ағызып әкеткелі ту биіктен шуағын жаядар ай күн кешпедік үмітті аяламай міне қызық бір күні ойда жоқты шыға келді алдымнан баяғы ағай асығыз демалып иннен сәлем берді өзгеше күйім мүлдем шеті сынған ыдыстай көңіл орта естіп едім түскенін биігінен күн өткенмен күштіге табан тіреп шіркін мансап болмаптау оған тірек сөз қозғады жаныма жақын келіп кінәлады ұмыттың ағаңды деп ала жіпті немене кесесің бе өкпе қалсын өткен күн есесінде кәні қалғам үйге жүр қонағым бол үйім мынау жару көп көшесінде жібермей ақ жылдардың тереңін ой оның үнсіз кеткені жөн еді ғой есіңізде бар шығар баяғы ақын дедім күліп жары көп сол еді ғой көкірегін ақынның мысы басып тәкаппар сұсы басып мүмкін емес деді ол дір-дір етіп мүмкін емес деді ол түсі қашып маздақ жырды қашанда тойға дайын ойғалайын тағы бір ойланайын осы сүйікті нұрлы өмір мүмкінсізді мүмкін еткен күшіңнен айналайын маздақ жырды қашанда тойға дайын ойғалайын тағы бір ойланайын осы сүйікті нұрлы өмір мүмкінсізді мүмкін еткен күшіңнен айналайын